Құрметті оқушылар, 6-шы сыныптың ТЖБ-сының 492 нұсқасы. Енді бұл жерде бірінші нұсқа болсын, екінші нұсқа болсын, ол мұғалімдер өздері сандардың цифрларын өзгеріп тастайды. Соған байланысты главный бұл жерде есепті қалай шығару керек, соның жолын түсініп алу маңызды. Енді бірінші жерде арифметикалық ортасын тап. Арифметика ортасын қалай табамыз? Мына сандардың барлығын қосып шығамыз. 25, 26, 18, 28, 15 барлығын қосқан кезде бізде 115 шығады. Оны нешеге бөлеміз? 5-ке бөлеміз. Сендер жазасыңдар 25 қосу 26 қосу 18 қосу 28 бөлу 5 деп. Сол кезде бөлген кезде бізден 23 шығады. Арифметикалық ортасы 23 екен. Енді медиана дегеніміз, медиананы табу үшін біз не істедік? Өсу ретімен сандарды орналастырып алуымыз керек. Ең кішісінен бастап 18-ден бізде 2. Одан кейін 25, 26, 28. Енді осы жерде дәл ортасында тұрған сан қайсы? 25. Сонда медианасы 25. Енді бізге модасы. Модасы жиі кездесетін сан. Ең көп кездескен сан бізде 18. Сонда 18 бізде модасы болды. Өзгеру құлашы деген ең үлкен саннан 28-ден ең кіші санды азайтамыз 18-ді. Яғни 28 азайту 18 дейсіңдер. Ол 10 шығады. Сонда бізде А варианты сәйкес келіп тұр ма? Енді В. Бізде 400 грамдық су бар. Тұзды ертінде. Су мен тұз араласқан. Соның барлығы 400 грамм. Оны 100% дейміз. Соның ішінде М граммы тұз дейді. М неге бізде неше грамм дейді? 72. Яғни мына жер 72. Ол неше пайыз екенін тап дейді. X-тен пропорциямен шығаратын болсақ 72 көбейтілген 100 бөлу 400. 0-ден қысқартамыз. 72-ні 4-ке бөлсек 18% тұз екен. Енді үшінші есепте бізде 1, 2, 3, 4, 5. 5 нүкте берілген. 5 нүктені 1, 2, 3, 4, 5 нүкте. Неше кесінді пайда болады? Мысалы, наяқтан неше кесіндісі? 1, 2, 3, 4. 4 кесінді. Мынадан 3, 1, 2, 3. Келесінен 2 ақ, келесі мына жерден 1 ақ. Сонда мыналардың барлығын қосатын болсақ, 10 шығады. 10 кесінді құрастыруға болады. Теңдеулер жүйесін қосу тәсілімен шығарыңдар. Бірінші қосу тәсілімен шығармас бұрын, мына -6-ын теңдіктің мына бетіне өткізіп алуымыз керек. 3х азайтылған 2y тең 6. 6х қосылған 2y тең 30. Енді қосу әдісімен шығарсақ, 3-ке 6-ны қоссақ 9х. Мына екеуі жойып кетеді, минус плюс болғандықтан, бірдей болғандықтан, 6-ға 30-ды қоссақ 36. Сонда x тең 36-ны 9-ға бөлеміз 4. Енді y табу үшін орнына қоя салайық. Бірінші теңдеуге салайық. 3 көбейтілген 4 азайтылған 2y тең 6. 12 азайтылған 2y тең 6. Минус 2y тең, минус 12 теңдік, 12 минус болып барады. Азайтылған кезде минус 6. Сонда y тең бізде 3. 6-ны 2 бөлген кезде 3. Сонда жауабы не дейміз? Бірінші x-тің мәнін жазамыз 4, екінші кәдімгі плюс 3 шықты. Бесінші, екі санның қосындысы 58. Бізде екі санда белгісіз. X қосылған y 58. Бірінші сан екінші саннан 8-ге артық. Яғни бір нәрсенің артық екенін бөлу үшін азайтамыз. Бұны да қосу әдісімен шығарайық. Өйткені x пен y как раз жойылайын деп тұр. Екеуін қосамыз 2x. Y-тер жойылып кетеді. Мына жерді қоссақ 66. X тең 33. Енді y табу үшін орнына қоя саламыз. X-ның орнына 33-ті қойық. Азайтылған y тең 8. Y тең 25. Y тең 25. Енді тексеріп көрейік, дұрыс па? 33-ке 25-ті қоссақ 58 шығып тұр ма? Шығып тұр. 33-тен 25-ті азайтқанда 8 шығып тұр ма? Шығып тұр. Сонда бірінші санымыз 33, екінші санымыз 25.